Біз бүгін қазақ тілінен порталасымен тапсырма орындадық. Ол жақта туынды және негізгі етістік болды. Біз бірігіп орындадық. Маған өте ұнады. Маған ұнағаны Ахмет Байтұрсыновтың кітабы. Одан ол кітабын қалай жасағанын өттік. Сосын сол мәтіннен негізгі және туынды етістікті таптық. Бүгін біз негізгі етістік және туынды етістік өттік. Маған ұнағаны біз туынды етістіктен мәтін құрдық және де мәтіннен негізгі етістік және туынды етістік таптық. Біз бүгін сабақта тәуелдену үйрендік. Мысалы, болдым дегенде п ол б-ға айналды. Өйткені бұл тәуелдену қатаң ұяға. Біз қазақ тілі сабағынан зат есімнің тәуелденуін өттік. Тәуелдену үш жаққа бөлінеді. Бірінші жағы менің, екінші жағы сенің, сіздің, үшінші жағы оның. Мысалы, менің қаламсабым, менің кітабым, оның кітабы. Жекеше және көпше түрде бөлінеді. Менің қақпағым, сенің қақпағың, оның қақпағы, біздің шатырымыз, сендердің шатырларыңыз, оның шатырлары. Мәдениет түрі.